Люскерлердің үміт азайы бармандары алыстап бара жатқандай. Панель орталықтан баспаналы боламыз деген бір қатар жұрт құрылыстағы таспа қатырлып жүйкемізге тиді деп налайды. Бір тұрғын үйдің екі блогында құрылыс жұмыстары аяқталмай тоқтап қалған. Құрылысқа жауапты мердігердің ісі сотта қаралуда. Ал текше метр аламыз деп тиыннан теңге құраған люскерлердің үмітінен күдігі басым. Өзі өлең төсегінің болғанын армандап жүрген Анар Кішкентаева бірнеше жылдан бері пәтерлі болуын күтіп жүр. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне бірнеше жыл бойы ақша салып пәтерді сатып алған, алайда баспанасына қол жеткізетін түрі жоқ. Бірнеше жыл банкта получается, ну, салымшы ретінде жинақтадым. Банк не гарантирует получить гарантия кепілдік бермейді, что салымшылар уақытысында алама пәтерлерін айылмайма. Ал банк біздің кінамыз жоқ, акиматқа жібереді. Акимат, сіз салымшы, сіз банктан барып біліңіз, олар конкурсты бизнесі бейвейлі деп. Получается, біз, мен олардың арасында қайта-қайта жұмыстан сұранып, араларына жүгіру жұм. Панель орталық Ықшам ауданындағы бұл тұрғын үй аймақтарды дамыту бағдарламасымен салынған. Пәтердің әр шаршы метрі 100 мың теңгеге сатылған. 2018 жылы 3 блоктағы пәтерлер иелеріне табыс етілген, ал 2 блоктың құрылыс жұмыстары аяқталмай тұрғанына 1 жылдан асып кеткен. Бүгінде жұмыста аяқтамаған мердігердің ісі сотта қаралуда. Баспанасына жете алмаған жұрт әкімшілік пен банктің табалдырығын тоздырған. Там предполагалось, что 50% квартир, елу пайыз на салым жатқан үйлердің, елу пайызы на мемлекет очередьте тұрған кісілерге арналып салынған үйлер. Жартысы именно на банктің салымшыларына арналып салынған үйлер. Бұл үйдегі екі блоктың құрылысы 2017 жылы аяқталады деп жоспарланған, алайда мердігерісін аяқсыз тастаған. Бұл блоктағы пәтерлердің жартысы банк салымшыларына тиесілі болса, екінші бір бөлігі үй кезегінде тұрғандарға берілуі тиіс. Бүгінде аяқталмай қалған құрылыс жұмыстарын өзге мердігерлік ұйымдар қолға алған. Жильцы приходят, все ждут свои квартиры. Тұрғындар бізге де келеді, пәтерлерін тосып жүр. Сосын біз қалалық әкімшілікпен бірлесе отырып шешім қабылдадық. Қаладағы мердігер ұйымдарға бұл үйдегі аталмыш блоктардың жұмысын аяқтауға көмектесе өтініш білдірдік. Кейбір ұйымдар көмектесіп жатыр. Біреуі құрылыстық материал берсе, енді бірі жұмыс күшін беріп жатыр. 3 ай бұрын 4-ші блок секциясының жұмысын бастаған едік. Шенеуніктердің сөзіне сенсек, мұндағы бір блоктың пәтерлері осы сәуірде тұрғындарға табыс етілмек, ал екінші блок бойынша баспаналарды табыстау екінші жарты жылдықта жүзеге аспақ. Арайлым Сатвалдығызы, Ирина Нинашева, Равиль Валеев, 5-ші арна.